Ассалаумағалейкум барлық тыңдарман қауым. Бүгінгі кешке шақырып отырғандарыңызға көптен көп рахмет. Қадеке, Қарақат ханым, ықылас ниеттеріңізге ризамыз. Сосын Құдайберген ағаның аңғалдығын айтайын деп жатырмыз. Бұл кісі енді керемет адам ғой. Қанат сол кезде мәдениет басқармасының басшысы, Света облыстық мәслихатының депутаты. Құдайберген аға бірде Ақтөбеге келіп, мынадай Димаш бір сапарға кеткен кезі болу керек. Есіктің алдында тұр екен, біз Оралдың үйінен шығып келе жатырмыз. Сонда Құдайберген аға бізді көріп қатты қуанды. Машинадан салып амандасып жатырмыз ғой, ассалаумағалейкум келдіңіз. Бізді көріп қатты қуанған, ішке кіріңдер дейді, шай ішіңдер деп. Біз асығып бара жатыр едік бір жерге. Соны айта салуға болады ғой, мені сол кезде шайтан түртті. Ағамызбен көп қалжыңдаспайтын адамыз ғой, бірақ айттым. Аға, рахмет, біз асығыс едік. Дегенмен көңіліңізге рахмет. Шайға шақырып жатырсыз. Әйтпесе біз бұл үйден шай ішпегелі қай заман дедім. Ағамыздың түрі қатты өзгеріп кетті. Өзі шыншыл адам ғой, табиғатынан бір өтірік айтпайтын, көп қалжыңдаспайтын да. Түрі қатты өзгеріп кетті. Не болды деп мына Орал енді, бұл енді құрсын тілі удай ғой, бұл тіпті мені қостай жөнелді. Біз бір-бірімізге қарап та үлгергеніміз жоқ. Бұл айтты: "Бауке, сен шайды айтасың. Мына Қанекең басқарманың басшысы болғалы бері менің сәлемімді алмайтын болды" деді. Сөйтіп еді, ана кісінің түрі енді жаман болып кетті. Біз асығыс қоштасыста кете бардық. Сонымен кешке Қанат звондайды. Дауыс тарғылданып кеткен сұмдық. "Ей, сендер не бүлдіріп жүрсіңдер? Не нәрсе мынау? Мына папама деген сенбейді менің сөзіме" деп. Мен айтам енді, рас қой, енді шай ішпегелі көп болды ғой деп. "Ей, алдың күні ғана сол екеуің келіп шай ішіп кеткен жоқ пендер" дейді ғой бізге. Білмеймін, есімде жоқ деп жатырмын. Ағамыздың аңғалдығы ғой сол. Біраздан соң Света звондайды, сөйлей алмайды мүлде. Звондайды да қайдаға күле береді деп. Сосын айтып жатыр: "Не болды десең, ертең келіп бәрің келіп шай ішіп кеттің" деді. Мен айтам, бұл енді басқа әңгіме деп. Бәрекелді, тура. Сол шайдың үстінде ағамызға айттық: "Аға, біз қалжыңдап едік осылай" деп едік. Сөйтсем, Құдайберген аға қатты риза болып бір кезде айтады: "Бәсе, менің Қанатым мен Светам ондай емес сияқты" еді деп кәдімгідей. Құдай, айтып жатырсыздар ғой енді, отбасындағы осындай бірліктің, татулықтың сыры неде деп, біздің ата-аналарымыз өте тату болды бір-бірімен. Әлі күнге дейін солай. Өкінішке орай енді біздің әкелеріміз дүниеден өтіп кетті. Бірақ дегенмен біздің отбасы болып жақсы қалыптасып кетуімізге ең алдымен ата-аналарымыздың, құда мен құдағайлардың арасындағы керемет бір сыйластық әсер етті деп ойлаймын. Мамаларымыз бар, аналарымыз, енді сол кісілердің әрі қарай енді бұлар сол кісілерді алдайды. Сол кісілермен қалжыңдасады. Сондықтан әдемі бір үрдіс, сыйластық осылай жалғаса береді деп ойлаймын. Бәрекелді. Жаңа қысқаша әңгіменің ішінде біз деген кәдімгі бір ұлттың өрісін, өсуін, тәрбиесін керемет бір байланысып атқан тектіліктің бұлай сұлбасын көрдік мысалға. Соны енді әлемде байқап жатқан сияқты, қарап отырсаңыз, қазір Димашымыздың тыңдаушыларының берген сұхбаттары бар. Соған назар аударсақ. Родители Димаша, Света и Канат Айтбаев. Димаш бізге үлгі болды. Ата-анасының арқасында біз Димашты Қазақстанның қазіргі әлемдегі елшісі деп санаймыз. Димаштың ата-анасы да біз үшін Димаш сияқты маңызды. Олар бізді жақсы көреді. Біз оларға Димаш үшін алғыс айтамыз. Dimash jest dla mnie lustrzanym odbiciem swoich dziadków i rodziców. Димаштың ата-анасы әнші мен жанкүйерлер арасындағы алтын көпір деуге болады. Олар әрқашан күлімсіреп жүреді, өте мейірімді жандар. Біз де оларды қатты жақсы көреміз. Zapytano o rodziców Dimasza, państwa Айтбаев. Менің ойымша, Света мен Қанат әулеті тұтастай бүкіл әлемге үлгі бола алады. Өйткені олардың бойындағы жақсы қасиеттері, отбасындағы құндылықтары басқа адамдарға деген құрметі ерекше. Димаш арқылы оның өмірін, отбасы туралы бірте-бірте білдім. Оның отбасы мен үшін шабыттың көзі. Олардың өмір сүру салты әулет болып араласуы, бір-бірін жақсы көруі, тәрбиелеуі, бір-бірін құрметтеуі, мәдениеті мен дәстүрін сақтауынан Димаштың қалай және қай ортада өскенін
түсінуге болады. Et puisque je connais Dimash, du coup, je... Мен Қанат мырза мен Света ханымды танымаймын, бірақ олардың отбасы маған өте жақын. Бір күні олармен жеке кездесіп, олар Димашпен бірге менің еліме Польшаға келеді деп үміттенемін. Оларға шын жүректен тілектеспін. Димаш үшін көп рахмет. Қандай Бәрекелді, керемет. бәрекелді. Димаштың ғана жанкүйері емес, сіздің отбасыңызға осындай тілекші әлемнің мынау тек күллі қазақтың Бұл сол жанкүйері ғой әлемнің қазір бір осылай. грамм Иә, ғана иә. қазір көріп отқанымыз осындай айтатын адамдар бүкіл әлемде жеткілікті баршылық. Сондықтан сіздер өздеріңізге жаңа керемет жарнама жасамасаңыздар да, анау кездегі басталған жүрек, мына ниеттің бәрі ақырындап әлемге тарап атқанын мына жастарда тыңдап отырса, біліп отырса дегім келеді. Енді Димашты айтып жатырмыз ғой. Ұстазы мықтының ұстаған мықты дейді. Димаштың ұстаздары жақсы тәлім тәрбие берді, өнерге қанат қақтырды, әртүрлі сахнаға шыққан кезде қолдайтын ағалары болды. Димаш Сингерге 17-ші жылы қатысқан кезде ол апта сайын бір тапсырма алады да, аяқ астынан аптаның ортасында немесе аптаның басында әр кезде әртүрлі бір ән анықталған кезде соны бірден аранжировка жасайтын Ерлан, бірақ енді оны тікелей бірден оркестр ойнау үшін бірден партитураға түсіру керек, жасау керек, бүтіндей бір команда жұмыс жасау керек. Оған деген қаншама уақыт керек, ерік керек, жігер керек. Сондай кезде бізге риясыз көмектесіп, аға, елдің атынан барып жатқан бір балаға көп болып көмектеспесек, елдігіміз қайда, азаматтығымыз қайда деп, сол кезде суырылып шыққан азаматтардың бірі, мына Бауыржан дейтін бауырымыз, мына төрде отыр. Бәрекелді. Қош келдіңіз. Бауыржан Ақтаев. Ел жұрттың көзінше жақсының жақсылығын айт дейді. Мына сол кезде бірден кірісіп кетіп, өзінің көмегін аямаған осындай азаматтарды қашанда жақсы көріп, айтып жүргенді жақсы көреміз. Ал, олай болса. Бауыржан мырза. Иә, өзіңізді сөзге тартып отырайық. Енді шығармашылық баршамызға ортақ дүние ғой жалпы. Бірақ Димаштың бұландай конкурсқа қатысып жатқан басында білген жоқпын негізі. Ұсыныс келді. Жалпы біздің ұстаздарымыздың біздің бойымызға сіңірген бір өсиеті бар. Қолымнан келсе көмектес, егер қолымнан келмесе кедергін тигізбе деген. Осы нәрсе менің бір өмірлік қағидам айналды. Ең бірінші осы ұсыныс айтқан кезде мен осындай жарысқа түсіп жатыр, осылай жәрдемдесу керек деп. Жарайды деп жәрдемдесе берген, бірақ оған дейін ондай составқа нота жазып көрмеген мен. Енді консерватория қабырғасында жүрген кезде бүкіл аспаптарды, Европалық симфониялық оркестрдің теория жүзінде бәрін жаттадық қой, енді оның диапазоны қандай, рабочий, не рабочий деген штрихтары қандай деген сияқты. Бірақ практика жүзінде оған жазбағам негізі. Сол жерде алғашқы рет жаздым. Сосын ойымда болған жоқ, ары қарай бірнеше турға созылатынын білген жоқпын. Осылай, ол кезде әлеуметтік желі дейтін мен мүлдем Instagram, Facebook деген мүлдем дос емеспін. Ол кездегі ең біздің жақын дүниеміз партитурлар. Ахмет Жұбанов аталарымыздың, Тілендиевтің, Айтқали Жайымовтың партитурларына отырып, кітапханада отырып зерттей беретінбіз. Ол кезде Атыраудамын енді. Академиялық оркестр бар, академиялық Дина Нұрпейісов атына. Соның бас дирижері болып жұмыс жасап жүрген кездерім. Және өзім ұстаздығым бар. Түске дейін дирижерлік етем, түстен кейін ұстаздық етем. Кешке балалармен жеке жұмыс жасап, түнгі 11-12-лерде үйге келем. Сол кезде Димаштан WhatsApp-қа сообщение келеді. Бауыржан аға осылай осы әнді түсіру керек болды деп. Оны Қытайда бізден 5 сағатта енді алдың ғой уақыт. Оларда таң атып отқан кезде бізге сағат 3-4-тің уақыты, біз сол кезде жұмыс жасап отырамыз бүйтіп. Түнімен отырып. Ол жердегі енді елдің абыройы ғой жаңа айтқандай. Содан Аллаға шүкір баршамыздың ниетіміз бір арнадан тоғысқаннан кейін осындай Димаш әлемге Аллаға шүкір танымал болды. Біздің мақсат сол болды. Елдің абыройы асқақтаса, біздің мақсат сол болды. Ой, бәрекелді. Бауыржанның сүйемелінде қарамағанда ұлттық ансамбль бар, Сармат дейтін ансамбль бар, сонымен қатар Астана саз дейтін ансамбль бар. Сонымен қатар мына музыкалық жас көрермендер театрындағы музыкант балалар бар, жігіттер бар. Өзіндік өрнегі бар, қазақтың музыка әлеміне жаңаша тыныс алып келген кәсіби, заманауи
өрнектер салып, әдемі гармонияларды салып жүрген азаматтарымыздың бірі. Толықтай келісеміз. Иә. Сондықтан Светаның орындауындағы Қарлығаш дейтін керемет әсем әнді осы Бауыржанның басшылығындағы Бауыржанның жасаған аранжировкасыменен Астана сазының сүйемеліменен Света орындап берсін. Иә, оң қанатта отырған Ақтөбеден келген достар, Света ханым туралы біраз бір әдемі естеліктерді білетін сияқтысыздар. Сол бір қызықты сәттерді еске алып, әдемі естеліктерден сонау ауылдағы құрбысы ретінде сіздерден біраз білгіміз келеді. Біз енді өнер адам ретінде, Димаштың анасы ретінде білеміз ғой, бірақ Светаның бір ерекшелігі ол керемет тоқи алатын адам. Оның тоқыған киімдерін Раушан кішкентай кезінде мектепке керемет бас киім ба, үстіне жейде барлығын тоқып беретін Света. Тағы бір ерекшелігі ол керемет құрақ көрпе жасай алатын адам. Оның құраған құрақтары шын мәнінде көздің жауын алады. Тағы бір ерекшелігі ол тек қана сахнаның адамын деп өзін айтпайды. Оның жаңағы уақытында, маусымында ол жүздеген банка қиярда тұздай салуы мүмкін. Енді керемет ерекшелігі оның сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ол үй жұмысына да, басқаға да барлығын бірдей алып жүрген жан деп айта аламыз. Енді тағы бір қасиеті, Света өте қайырымды. Кез келген нәрсені, мен енді бір қайғылы жағдай бір жыл бұрын өз басымнан өтті, жолдасым өмірден өткен кезде ең бірінші мен қиналып Светаға хабарластым. Мен өзімнің бауырыма емес, немесе Аймұраттың бауырына емес, бірден мен осы Светамен Қанатқа хабарластым. Енді бір жылдың ішінде менің сағаттап жылаған жаңағы ойымды барлығын менімен қосылатын жерде қосылып жылайды. Оның уақыты бар ма, жоқ па, мен оған қараған жоқпын. Сондықтан қайғыда да, қуанышта да бөлісе білетін сондай жан. Ой, бәрекелді. Қанаттың өзінің сөзі бар еді. Әйелді соққан ғой Қанат негізі. Соққаны ғой дегенде бір жақта ұрған деген мағынада келеді ғой. Сол өзінің көңілін толған адамды жаңағы, бұл кісі әйелді соққан ғой дейді ғой. Сол секілді Қанекеңе әйелді Құдай бере салған ғой енді. Орекең жағына да кейде өтіп кетем мен. Қанат қарағанда Светаның досы болып кетем мен де. Өйткені кейде Света енді ер азамат түздің адам ғой қай уақытта да. Біз айтамыз ғой, жақсы еркектің артында жақсы әйел тұрады деп айтамыз. Негізінде оның ар жағында тағы да екінші сөз бар, оны да біреу айтқысы келмейді көп жағдайда. Жақсы әйелдің артында да жақсы еркек тұрады. Жақсы әйел жақсы болып жүру үшін оның артындағы мықты еркегі арқа сүйейтін, оны еркелетіп, әлделеп тұратын, елдің алдында жарқылдап тұратын, оның соны көтеріп жүретін, арқалап жүретін осындай азамат болады. Екеуі бір-біріне Құдай келістіре салған ғой. Қанаттың үйдегі жаңағы шаруашылықтағы кемшіліктердің бәрін Света білекті түріп тастап, кейде еркекше жұмыс істейді. Кейде еркектермен ақылдасып мәселелерді шешіп тастатын уақыттарда сондай бір шешім қабылдап жүретін, сондай бір батылық қасиеттерді Светаның бойынан табылып жатады. Кейде енді Қанат айтамыз ғой, бір биязы, жуас, бір жаңағы адам баласына зиянын келтірмейтін адам деп қараймыз ғой енді. Ер азамат болған соң кейде қас-қабақпен ақ, Қанкең осы іштеңен ұрыспай-ақ, кілті лақтырмай-ақ та кейде осы Светаны көздің қиығымен жұмсап жүреді. Ол бір-біріне ер азаматтың ортасындағы өзінің міндетін білетіндігі және бір-бірін құрметтейтіндігі. Сондықтан бұл екеуінің ортасындағы сондай бір біздің былайша айтқанда Қанкең енді бір аға дос, жасы да үлкен, жолы да үлкен.
Біз көп жағдайда Светамен құрдас, замандас болғаннан кейін кішкене Светамен қалжыңдап көп нәрселер шешеміз. Көп мәселелер, сондықтан бір-біріне Құдай, менің бір әкемнің сөзі бар еді. Өмірге адамдар бір жақсы, бір жаман болып қосылады. Бір жақсы, бір жаман болады. Анда-санда, шанда екі жақсы бас қосып болады дейді. Сол анда-санда бас қосқан екі жақсы осы Қанат пен Света шығар. Ой, рахмет. Нұргүл ханым, өзіңіз де бір әдемі естелік есіңізге түсіп отырған сияқты. Біз Света мен Қанекең туралы енді көп айтуға болады. Светаның жақсы жағын айтып жатыр ғой енді. Света тағы да бауырсақты өте жақсы пісіреді. Біздің балалар жетінен келетін күн айтады, Света мама келді ме деп. Ой, қандай керемет, рахмет. Бәрекелді. Ал енді осы бір керемет достардың ашық жарқын әңгімесімен, керемет тілектерінен, мынау сондай сүтті ұйыған араларыңыздағы керемет қасиет басқаларға да тарай берсін деген ниетпен, енді біз Ақтөбедегі асыл достарға арнап Қанаттың композитор жағынан көп әңгіме бола қоймайды біздерде. Сондықтан Қанаттың әні, асыл достарым әнін орындауға Қанат пен Светаға кезек берсек. Асыл достар. Зор қошеметтеріңізбен. Достарыңызға. Айде, достарға арналады. Қатар жүріп өмір деген көшпенен, сан сынықты жалындар өшпеген, адалдықтың желбіреткен ақ туын, адамзаттың асыл ой дос деген. Кейде бір сәт қалса көзге мұң, жадыратар жалғыз ауыз сөздерің, қамыққанда қамқорлығын аямай, жабыққанда жұбатқанда өздерің. Асыл достар, аңғалдарым, адалдықтың алған нәрін, тілектерің қабыл болып, орындалсын армандарың. Сырға бұзсын сырымызды, жырға жалғап жырымызды, бір болайық асыл достар, жазбай мүлде жолымызды. Айтбаевтар, қандай әдемі. Асыл достарымыз аман болсын. Әрқашанда достарымыздың ортасында болайық. Келіңіздер. Сіздер төрге жайғасыңыздар. Я, құрметті көрермен, әдемі бағдарламамызда өз мәресіне жақын. Олай болса бағдарламамыздың әрбір келген кейіпкеріне қоятын дәстүрлі сұрағы, жақсы адам деген сіздің ұғымыңызда кім? Және осы сұраққа қысқа нұсқа жауап беру керек болады. Жүрегі ізгі, отаншыл, үлкенге ізетті, кішіге қайырымды, еліне болсын дейтін, бүкіл жұрттың бойынан ізгілік көретін адамдардың барлығы мен үшін жақсы адам. Бәрекелді. Света? Жақсы адам мен үшін сіздер, жақсы адам мен үшін осы отырған достарымыз. Пейілі, көңілі, әппақ қардай тап-таза, жақсылыққа жаны құмар жандар. Ой, бәрекелді. Жасалсын ылғи жақсы амалдарың, жақсы адамдарым. Бүгінгі бағдарламамыз осымен тамам. Сіздерді құрметпен ортаға шығып, осы әнді бірге шырқайық. Аман болыңыздар, жасай беріңіздер. Жақсы адамдар.